құрметті көрермен ә, прайм таймның жаңа санын назарларыңызға ұсынамын бүгінгі тақырып та өте өзекті елдің экономикасына байланысты болады нақтырақ айтатын болсақ ә, алдағы уақытта пандемия аяқталғаннан кейін шағын және орта бизнес аяғынан тік тұрып кете ала ма доллардың құны қанша болады өзгеріске ұшырай ма ұшырамай ма ә, жұмыссыздардың саны көбейе ме азая ма және тағысын тағы ә, бүгін қонаққа екі жас экономисті шақырдым қасымхан тәңірбергенұлы және де қайыржан бақытжанұлы жігіттер қош келдіңіздер пандемияның басталуымен елдегі экономиканың жағдайына тоқталсақ ковид он тоғыздың экономикалық салдары соңғы 20 жыл ішінде қазақстанның экономикасының өсуіне алғанда кері әсерін тигізуде тигізе береді де әлі иә алда аха егер есіңізде болса 2009-2015 жылдардағы мұнай бағасы құлдырағанда ол неге әсер етті ең алдымен ол ә, жиынтық сұранысты күрт төмендетті және де қаржы секторын тұрақтылығын шайқады қазір де біз сол ә, мәселелерді байқап отырмыз сол стадиядамыз әлі де әлі де. Әлі де. сондықтан ә, бұл мәселеден қалай шығуға ә, жауап берер алдында мен сіздердің назарларыңызды бір мәселеге аударғым келеді ең алдымен ол ә, біздің экономикалық өсімін қалпына келтіру үшін ә, жолдардың ішінде ә, бір маңызды зат бар ол ә, ынталандыру пакеті бірақ ол ә, ынталандыру пакетін ә, тиімді түрде қолдану үшін пандемия вирусын толықтай жою керек ал пандемия вирусы толықтай жою үшін ең алдымен ол үкіметтің ә, жауапкершілігі емес ол халықтың да жауапкершілігі яғни экономикамыздың құлдырауы болмаса алдағы уақытта жұмыссыздықтың көбеюі сіздің маска кимеуіңізбен тікелей байланысты әрине жұмыссыздықтың көбеюі доллардың өсуі демекші жұмыссыздыққа байланысты енді біріншіден сол ыы барлығы негізіне сол бизнеске байланысты бизнес жақсы жүрсе неге адам онда өз жұмыс орнынан айырылып қалады е, бизнес жақсы жүретін болса онда жұмыс орны соғұрлым жақсы ол түсінікті ғой ә, енді өйткені орта және шағын бизнесте мысалы қаншама компаниялардың дәл осы локдаун кезінде одан кейін де жабылып қалғанын білеміз иә керісінше басқа да бір онлайн салалардағы қызметтер өскен шығар ол сөзсіз ал жұмыссыздық туралы нақты yeah, айта келсек сол жерде оны... қызмет еткен адамдардың барлығы жұмыссыз қалды ғой yeah, иә дұрыс айтасыз деген адамдар yeah. бұл жерде енді форс мажор факторы өз рөлін ойнайды пандемия болатын ешкім білген жоқ өткен жылы mm -hmm. бірақ енді өкінішке орай ол болды біз оны көріп отырмыз жұмыссыздық көбейіп бара жатыр ол бірақ осы жыл ғана емес оған дейін де жұмыссыздық өсіп бара жатқан еді енді ә, жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз басқа мемлекетте оқыдым ә, сол мемлекеттердің экономикасымен қатар менталитетін де зерттедім дедіңіз жер мен көктей деп жатысыз айырмашылығы нақтырақ сізге мысал келтірейін мысалы біздің ә, қазақстанның азаматтары ә, тек қана бір жолды білет, ақшаны қалай табу керек екенін жұмыс істеп жұмысқа барып жұмыстан келіп ә, дүйсенбіден жұмаға қешкі. дейін иә жұмыста отыру ал мысалы ә, ақша табудың неше түрлері бар неше жол қан, қанша жолдар бар мысалы инвестиция жолы Үға. үйде отырып табуға болады ә, ал ол ә, мысалы еуропа мемлекеттерінде ақшта ә әрбір әр үш адам инвестициямен араласады үшінші адам үшінші адам иә әрбір үшінші адам инвестициямен араласады бұл жерде инвесторларға жағдай жасалынбады деген сөз бе сонда себептердің бірі солда болады деп ойлаймын Ә, бір мемлекет екінші мемлекетке ә, ұсынған шарттары тиімді болған жоқ біздің мемлекетке мүмкін иә мүмкін иә не, мемлекетке, немесе оларға не, тиімді болған жоқ ол да өз рөлін ойнауы мүмкін бұл жерде факторлар өте көп біз білетін де себептер бар біз білмейтін де себептер бар оның шынашығын сол кезде сомен айналысқан бір специалисттер ғана біледі деп ойлаймын тоқсаныншы жылдардан бері мысалы ә, салыстырмалы түрде ә, неге көп жағдайда сіздер америкамен салыстырасыздар Не ей Европа. без безбюлетно Дубай Возьмем два города в качестве примера. Да? Астана и Дубай, допустим. Эти два города начали развиваться примерно в одно и то же самое время. Развивались и до сих пор развиваются примерно вот 20-25 лет. Но в чем же разница? Разница в том, что Астана развивалась на более благоприятных условиях. То есть у нас были и вода. И растения, и все полезные ископаемые. Хотя Дубай в этом плане развивался только на пустыне. А в пустыне mm -hmm. там, по сути, ничего не было. Затрат mm -hmm. mm -hmm. Да, но несмотря на это, почему-то Дубай ушел далеко вперед. Mm -hmm. да? И большинство людей думают, что это как раз таки произошло, потому что у Дубая, там, да, у Объединенных Арабских Эмират намного больше нефти. На самом деле это не так. На самом деле, если я не ошибаюсь, то по примерным подсчетам, от общего капитала с нефти Дубай зарабатывает только 25%. А оставшиеся деньги это уже туризм привлекает, инвестиции привлекают. Да, то есть Объединенные Арабские Эмираты, они умеют себя продавать как бренд. Да, то есть не как страну, а как бренд именно, как заинтересованность. Следовательно, когда инвесторы крупные, бизнесмены крупные, компании да, видят, что страна развивается с большим темпом, они помогают ей. Каким образом? Они вливают в эту страну деньги. Инвестиции. Да, инвестиции. А каким образом они инвестируют? Спонсируют малый и средний бизнес. Иногда даже инвестируют в национальную валюту этой страны, да? тем самым эту валюту еще сильнее укрепляя. А в Казахстане же, в Казахстане, элементарно даже мы, имея такой ресурс, как нефть, мы пользуемся им неоптимально. Мы ее добываем, мы ее экспортируем. Все, что мы делаем. Но мы ее не обрабатываем. Мы не создаем какие-то продукты на основе нефти. Да? Хотя на основе нефти создается огромное количество продуктов. Элементарно даже приведу вам такой пример. Вот вы знали, что на основе нефти даже женская косметика создается. У меня дома есть картина нефти. Слован. Максимум. Да, элементарно вот. даже обуви, подошва обуви наши на какую-то долю, они состоят из нефти. И мы данным ресурсом пользуемся не лучшим образом. сонда сіздің айтқыңыз келіп отырғаны 90 жылдардағы түсінік ә, әлі күнге дейін аса қатты өзгере қойған жоқ иә әрине ол кезде ө, мен өз пікірімді айта өтейін ө, негізінде жылдар жылдармен қазіргі мысалы үшін шетелде қазір шетелде ө, білім алу оңай деп айта, айтуға болады егер жақсы оқып жақсы перспектива болса сен неге шетелге жібермеске университет өзі ақ сенің барлық шығыныңды жауып бере алады бірақ қазіргі жағдаймен қазіргі соңғы он жылдықты алайықшы он пен тоқсаныншы жылдарда болған он жылдықты салыстыруға келмейді деп ойлаймын өйткені мүлдем басқа жағдайлар болды ол кезде тоқсаныншы жылдары бізге алдында айтып кеткендей бізде жұмыссыздық өте қарқынды көбейіп инфляция девальвация неше түрлі ә, неше түрлі проблемалар туындады соның бәрін шешуге ішкі нарыққа бір стабилизация беруге соған көп күш жұмсады ол кезде экономистер ал қазіргі экономистер олар сол кезде 90 жылдардағы экомистер салып кеткен фундамент базасы арқылы ғана осындай деңгейге осындай халге жетіп отыр деген ойдамын сол үшін ол кісілерді кезінде дұрыс инвестиция тартылмады дұрыс жаңағы инвестиция құйылмады, үлкен конгломераттар консорциумдар келгенде оларды қазақстанда ұстап қай алмады деп ше мысалы үшін деу компаниясын алайық оңтүстік кореядан келіп қазақстанда екі үш күн ғой деймін қателеспесем келіссөз жүргізіп болмай өзбекстанға кетіп қалды да одан соң зауытын ашып қараңыздар қазір қанша жылй болды стабильді түрде ол жақта мысалы көлік неше түрлі шығарып тұр бірақ олар сол, оны істей алмады деп оларды біз кінәлай алмаймыз ол кездегі условиямен қазіргі условия тым басқа жағдай ситуация бәрі мүлдем өзгеше қаржы жағынан сауатты болуымыз керек екенін түсініп отырмын дегенмен шикізатқа нақтырақ тоқталсақ иә біздің еліміз шикізатқа өте бай иә әрине өте орынды сұрақ енді бұған мен ашық және жай сөзбен түсіндіруге тырысамын біріншіден менің ойымша жаңа менің әріптесім қасымжан айтып өткендей Ө, шетелдегі халықтың менталитетімен біздің менталитеттің кішкене айырмашылығы бар ода жасыратын ешнәрсесі жоқ мысал үшін дамыған ақш мемлекетін ә, мысал ретінде қарастырайық ол жақта халық былай деп ойлайды мемлекет оларға бір нәрсені беруге міндетті емес бір оларға бір ә, жаңағы қалай айтсам бір условие берсе Ұғы. соны олар қолданып инструмент ретінде өзінің жеке капиталын көбейтуге тырысады мүмкінділік ретінде қарайды бізде қазақстанда өкінішке орай бәрі деп айтпай қойын, Ұғы. бірақ сондай адамдар бар маған мемлекет беру керек маған мемлекет төлеу керек маған міндетті сондай оймен жүрген адамдар да бар өкінішке орай егер де біздің халық өз санасын сәл өзгертсе ә, мысалы үшін мемлекет маған менің капиталымды көбейту үшін мен өзім жаңағы қалай айтсам болады социалды да экономикалық тұрғыда өз жағдайымды жақсарту үшін неше түрлі қолайлы мүмкін, мүмкіндіктер беріп жатыр неше түрлі инструменттер беріп жатыр yeah. мен соны дұрыс қолданып жатырмын ба немесе жоқ па деген сұраққа сәл ол тойға, толғауға түссе менің ойымша халықтың барлығы болмаса да кем дегенде бір 30-40 пайызы бір басқаша оның бәрін қабылдап өзінің деген экономикалық қаржы жағынан жаңағы капиталын көбейтіп мүмкін бәрі басқаша болар ма еді кім біледі оны инфляция мен девальвацияны ажырата алмайтындар бар мойындайсыздар ғой менің ойымша көптеген факторлар өз әсерін тигізген сияқты біріншіден біз енді мұндай жағдаймен 91 жылы қайтып ә, артқа оралатын болсақ 91 жылы біз өз тәуелсіздігімізді алған кезде бізде не болды бізде шикізат болды иә оған келсем. ссср дан жаңағы совет одағынан қалған зауыттар болды оған келсем оның тең жартысы кемінде менің ойымша жетпіс пайызы одан соң кейбіреулері бұзылды Жабылды, олды. жабылды иә yeah, неше yeah, yeah. түрлі өйткені орталықтан дотация берілмеді оған берілмеді mm -hmm. сол ә, зауыттар жабылды көптеген зауыттар жабылды біздің теңгенің девальвациясы өте құнсыздануы өте қарқынды өсе берді оған қоса ішкі нарықта инфляция өте өзін ө... Жа... жақсы орынға ие болды былай айтқанда инфляция mm -hmm. ол да қарқынды өсе берді бірақ халықта жұмыс болған жоқ осының бәрі келіп бұл енді кішкене экономикадан сәл алшақтап біз кішкене бір социология жаққа қарай жақын келе жатқан сияқтымыз бірақ енді бұл қайта айта кетемін бұл менің жеке пікірім мен қателесі де мүмкін алайда сол кезде халық оны көре отыра өзінң жанұясын бір нәрсемен қамтамасыз ету керек болды қарапайым халық сол үшін олар бұл сала емес жаңағы шикізатты өңдеп шикізаттан пластик жаңа мен әріптесім айтып кеткендей косметика даярлаудан емес сәл басқа салаға яғни біз бәріміз саудагер болып кеттік тиімді иә дұрыс айтасыз бәрі саудагер болып кетті бәрі шетінен коммерсант болып кетті турция алып сатар болдық иә түркия қытай ә, қырғызстан сол басты бағыттарымыз сол болды одан соң дубай пайда болды дұрыс емес пе содан бастап менің ойымша сол өзінің дәнін былай егіп кеткен сияқты сол үшін біз сәл бұл енді басқаша дамыдық иә иә басқа қалай айтсам болады басқа бір векторға бұрылып кеткен сияқтымын сәл бірақ бірақ 90 жылдардың соңында 2000 мыңыншы жылдардың басында өте қарқынды инвестициялар құйыла бастады біздің мемлекетке өте қарқынды жүре бастады мысалы үшін алыс емес жерде екі үш көшеден ә, алыс бізде хайвел орналасқан хайвилді да ала кетсек мысалы үшін ол компания оңтүстік кореядан келген бізге 2000, мың мен қателеспесем екі мыңыншы жылдардың басында екі мың үш жылы қазақстанға келіп тіркеліп осы үйлер сала бастады жаңа вау деген жаңа бір инновация жаңа бір смарт хаус деген түсінікті алып келді ол бір көптеген инвестициялардың сол бірі ал тағы оңтүстік кореядан келген вау деп бізде мысалы үшін бізге көптеген жұмыс орындарымен қамтамасыз еткен біздің инфрақұрылымымызға көптеген әсерін тигізген басқа компания айта аласыз ба лжи солай lдg ол тек қана қалай айтсам болады сізге көпір сияқты кореядағы бар техникалар жоқ ол кейінрек ашты емес пе зауытын ашты осы жерде жұмыс орнымен қамтамасыз етті бәрін осы жерде жинай бастады бірақ одан соң ол зауыт жабылып қалды президенттің ұсынған түрлі бағдарламалары бар экономиканы тұрақтандыруға дамуына негізі экономиканы тұрақтандыру үшін ә, бірнеше жолы бар ә, біріншіден ол ә, ағымдағы өндірісті іске қосу ағымдағы өндірісті өндірісті іске қоссақ ол дами берсе кейін ол жерде жаңа жұмыс орындары пайда болады орындары ашылса? аха өндіріс орындары ашылса мысалы қарағандыда тағы да көмір көмірмен жұмыс істейтін за, ә, заводтар ашылса мысалы таразда ә, стеклообрабатывающий заводтар ашылса мысалы таразда екі стеклообрабатывающий завод бар екі де жұмыс істемейді ә. не үшін екенін білмеймін егерде алматыны алатын болсақ қант заводы андай рахат конфит фабрикаларының солардың филиалы көбейе берсе сондықтан кейін ол заводтарда жаңа жұмыс орындары пайда болады осы бірінші шешіммен біз жұмыссыздықтың санын азайтамыз екінші шешім ол дистанциондық жұмысты әрбір салаға өңдіру енгізу енгізу иә ол өзгерісті қажетті өзгеріс ретінде қабылдау керекпіз қажетті ретінде өйткені уақыт зымырап өтіп адам адамзат дамып жатыр технология дамып жатыр ә, сондықтан кейін жұмысты жоғалтпау үшін әр адам осында өзгерістерді керек қажетті ретінде қабылдау керек ешқандай да оған керісінше сыни көзбен yeah, қарамай yeah, дұрыс yeah, айтасыз яғни yeah. yeah. yeah, тезірек адам неғұрлым ортаға бейімделгіш келу керек жаңа дүниелерді тез үйрене алатын болу керек кішкентай балалар сияқты ғой қазір ага, ага. кішкентай балаларда автоматты түрде ғой телефонның бәрін аша алады жаба бірден түсінеді бірден yeah, жүктей алады деген сияқты ага. үшінші үшінші жол ол қайта даярлау процесі То есть это переквалификация, грубо говоря. Потому что элементарно даже профессия врачей. Вроде бы в течение 10 лет как бы организм человека не меняется, да, то же самое сердце, те же самые почки. Но врачи переквалификацию проходят как минимум два раза в год. Соответственно, те врачи, которые не прошли переквалификацию, они остаются или без работы или, грубо говоря, уходят в сферу бизнеса, опять же, да, то есть открывают клинику, УЗИ, центр и так далее и тому подобное. То есть три основных пути для того, чтобы как-то повысить экономику, как-то бороться с безработицей, это нужно, грубо говоря, деньги инвестировать именно в нашу страну, в наши, скажем так, ресурсы, и эти ресурсы именно использовать правильно. Касаемо того, что некоторые люди останутся без работы, ну, Скажу честно, да, как есть, это не исключено. Потому что это как некий такой процесс естественного отбора. Выживают сильнейшие, остаются сильнейшие. Понимаете, да? То есть. Я не исключаю, что в будущем, да, лет через 50, я буду одним из тех людей, которые не будет идти в ногу со временем но я буду понимать, да, что как бы такое должно было произойти. Опять же, изменения они происходят вне зависимости от того, хотим ли мы этого, не хотим ли мы этого. А если мы хотим э, жить, а не выживать, нужно под эти изменения подстраиваться. А ныне статистиками были все задерми? Инда менің әріптесім қасымхан маған толықтай қосылады деген ойдамын оны біз екеуміз ғана көре алатын тек қана экономистер көре алатын yeah, статистика емес yeah, yeah. оны мысалы үшін статистика комитетінің веб сайтынан көрсеңіздер болады mm -hmm. ал жалпы жұмыссыздықты айта кетсек ы жұмыссыздықты мысалы үшін болдырмау үшін жұмыссыздықты минималды түрге дейін көрсеткішке дейін төмендету үшін біріншіден біздің ішкі нарықта ә, шығындарды оңтайладыру м оптимизация расходов дейді ғой шығынды оңтаайландыру қажет деп ойлаймын шығынды оңтайландырса соғұрлым шығын азаяды деген сөз Үм. үнемдеу болу керек үнемдеу иә да? қарапайым тілмен айтқанда үнемдеу сол үнемдеудің арқасында мемлекет бұл ақшаны мысалы үшін жұмыссыздықпен ә, күресуге бөлу мүмкін сондай бір мысалы үшін бір факторлер бар жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз төрт жүзге жуық дедіңіз бе төрт жүзден аса адамға ә, осы қаржы жағынан инвестиция жағынан Ә, кеңес айттым деп қаншалықты сізді естіді түсінді және де ол инструменттерді пайдалануда әрине өйткені мен ол адамдармен әлі де байланыста отырамын иә түнгі үште де звондауа мүмкін түнгі екіде де звондау мүмкін еге қаржы рынокы өзгеріп отырады жиырма төрт сағат жұмыс істейді мысалы ақштың рыногы сағат кешкі жетіде ашылып ә, түнгі үште жабылса түнгі үште уже азиатский рынок ашылады Үм өйстіп өйстіп қаржы рыногы жиырма төрт сағат жұмыс істейді сондықтан біз ә, 24 төрт сағат ә, связьда болу керекпіз мойындайсыз ғой инвестицияны кейде пирамида ретінде қабылдайтынын мен мынандай адамдарды да кездестірдім жалпы өмірден бір өзімді айтып берейін мынандай адамдар да бар инвестиция жалпы облигация акция ценный бумаги деген естіген олар бірінші ойға келетін нәрселері финансовая пирамида әрине алдайды соған келеді мен сол үшін құрметті тыңдармандарға көрермендерге айтар кетерім бұл бөлек нәрсе. қарапайым адамдар мен сіз осы жерде отырған көрермендер барып жай ғана акция облигацияны сатып ала алмайды брокер арқылы ғана алады ол брокерде әрбір адам брокер бола бермейді ол кәдімгі оқуын бітіріп біздің қазақстан республикасының ұлттық банкі бар содан арнайы лицензияны алып сол лицензияның арқасында ғана сондай бір ә, қалай айтсам болады бір мост болады екі жақты жалғайтын сондай адамдарды тауып сондай адамдардан сәл кеңес алып қазір ә, сол қаржы жағынан көптеген консультация беретін ә, біздің организация ғана емес ә, басқа да көптеген ә, организациялар компаниялар бар ә, мысалы үшін қарапайым бву банк второго уровня дейміз ғой біз банктер сенбесеңіз сол банкқа барыңыздар халық банкқа не болса да сенеді енді ақшасын бәрі сол жаққа барып тасиды соған барып сұраңыздар консультация алыңыздар кеңес алыңыздар ешкім сіздерді ұстап тұрған жоқ тегін берілетін нәрсе бұның бәрі барып сәл кеңес алсаңыздар бәрін түсіндіріп айтып береді былай айтсайықшы ә, ә, сіздер инвестиция деп отырсыздар өзінің ы ә, болашағын өзі ойлау керек деп отырсыздар үкімет ешкімге тегін ешнәрсе бермейтінін бәрі біледі дегенмен неден бастау керек қадам қадаммен айтайықшы мысалы шағын бизнесін жоғалтып алмас үшін адам не істеу керек өзінің жүріп тұрған орта бизнесінің ертең жабылып қалмас үшін адам не істеу керек в первую очередь я бы хотел акцентировать внимание на молодежи то есть своим сверстникам своим ровесникам, да я бы хотел в первую очередь посоветовать чтобы эти люди начали следить за новостями почему почему Потому что, как раз-таки, на новостях строятся и изменения, на новостях и производится прогноз. Если говорить более простыми словами, начните изучать инвестиции. Mm -hmm. То есть это не как призыв к действию, да? это не как, там, что я кому-то кого-то побуждаю да, что-то делать, а это такой маленький совет. Mm -hmm. Почему? Потому что я сам как бы, с этим сталкивался, сам mm -hmm. увидел как бы, реальную пользу от этого. именно поэтому я хочу посоветовать потому что я знаю что данная сфера данная деятельность она может приносить скажем так реальный доход ә, инвестиция деген сөздің өзің кішкене түсіндіріп жерек, ол шикізат саласына болсын үгі. ол қаржы саласына болсын ол басқа салады болсын кез келген жағдайда ақша күйіңіз дегіңіз келіп отыр ғой яғни дұрыс өзіңіздің үм, сізге пайда әкелетін жағына қарай дайын бизнеске мүмкін мүмкін дайын неге ақша құйыңыз дегіңіз келіп да, отыр дұрыс да, қой да абсолютно yeah, верно иә солай қарапайымдау түсіндіріңіз да. ол инвестицияңызды түсінбейді не бәле ол инвестиция да, то есть ө, нужно грубо говоря ө, своими деньгами распоряж, распоряжаться более грамотно егер адамда ақшасы болмаса вот кстати ө, очень хорошо подметили вот мысалы менде ақша жоқ мен бірақ ойлап отырмын маған айтты ғой инвестиция құй деп мен енді қайдан аламын ақшаны инвестицияға Вы очень правильно подметили, да. Менталитет нашего народа заключается в том, что когда они слышат слово инвестиция или инвестор, у них в голове сразу возникает человек... С, да, богатый, с, с миллионами долларов, там с Роллс-Ройсом, с большим домом, да. На самом деле нет. Чтобы в Казахстане начать инвестировать, хватит и 5000 тенге. Приведу живой пример Ценные бумаги компании Castrans Oil дочерняя компания Самурка, да? То есть одна акция стоит 820 тенге. Mm -hmm. Ну, я не думаю, что в нашей стране есть люди, у которых даже нету 5000 тенге именно свободного капитала, да, то есть свободных денег. Mm -hmm. Поэтому элементарно даже можно начать вот с Казахтелеком, Кастранс Ойл. Чего я без митинги баршар, барон кинотеатр вахортатный. Казар кинотеатр джава коем, да без митинги был. Да, да, И вы сейчас сказали прям такую очень одну интересную вещь, что молодежь тратит деньги на кинотеатр. В этом и заключается отличие нашего менталитета от других стран. Потому что наша молодежь, она привыкла свои, свои какие-то лишние деньги тратить на настроение, на создание настроения. Да? То есть это клубы, Рестораны, кальянные. Да? Что было бы, если бы они этими деньгами распоряжались правильнее? Элементарно, даже просто начните копить. Да? То есть начните копить. Если элементарно копить, там, пусть даже по 1000 тенге каждый день, в конце месяца у тебя будет 30 тысяч тенге. А 30 тысяч тенге ты уже можешь инвестировать. Ну, количество вариантов да, уже автоматически увеличивается. но у нас люди как привыкли думать получил деньги нужно обязательно потратить я думаю это скажем так первое что я бы хотел посоветовать жігіттер көп рахмет пайдалы және қажетті ақпаратпен бөлістіңіздер құрметті көрермен өзеріңізге түртіп алыңыздар керек мәліметтер де айтылды керек инструменттер де және де ең бағыт берілді біздің арнамызға жазылып қойыңыз колокольчикті баса қоясыз қоңырауды баса қоясыз және де келесі прайм таймда сіздермен мен қайта жүздескенше қоштасамын сау болыңыздар